Достар, бүгін біз 2009 жылы шыққан «Законопослушный гражданин» деген керемет киноға шолу жасаймыз. Джаред Батлер және Джеймс И. Фокс деген бас кейіпкерлеріміз. Ендеше кеттік. Кино баса инженер Клейд Шелтон деген кісі отбасымен үйінде отыр. Қасында қызы келіп өз қолынан жасалған сыйлығын әкесіне береді. Бір кезде ес қағылады. Клейд барып аш болғанда екі жігіт оны бір беріп үйіне бірақ кіреді. Джеймс Дарби мен Рупи Эймс екен. Джеймс И. Дарби дегені Клейдке қарап тағдырдан қашып кете алмайсың дейді. Олар Клейдтің көзінше әйелінде қинап жатыр. Қайда Рупи дегені Джеймске кетейік деп жатады. Бірақ оңбаған Дарби кішкентай баланы да өлтіріп тастайды. Клейдке пышақ тығады. Бірақ Клейд тірі қалады. Біраз күн өтеді, Ник деген адвокат бар. Ол осы Клейдтің ісін жүргізбек болады. Жолда Ник Джонас деген әріптесімен сөйлесіп кетіп бара жатады. Джонас болса Клейдтің ісі не болды дейді. Ник оған келісеміз дейді. Оған Джонас олар кішкентай қызды өлтірді ғой дейді. Ник болса сондай жүйе не істейміз деп қоя салады. Джонас әрі қарай бірақ сен жеңіп шыға аласың ғой дейді. Ник оған тәуекел еткім келмейді дейді. Джонас болса ондай болса әкесіне айт ол сені күтіп тұр дейді. Ник Клейдке келеді. Сосын Клейдке қарап маған сенесіз бе? Сізге адвокат керек пе дейді. Ник әрі қарай сөзін жалғастырып Дарби Эймске қарсы сөз айтады. Эймске өлім жазасы болады дейді. Клейд болса ал Дарби ше дейді. Ник оны кінәлі деп есептей салады дейді. Кішкене өзгерістер болды. Бүкіл зерттемелер жай болып шықты. Оны сот қарамады дейді. Оған Клейд бірақ мен көрдім ғой. Олар менің қызымды өлтірді дейді. Ник болса сіз ессіз жаттыңыз. Прокурор сізді жеп қояды. Ал біз дымсыз қаламыз дейді. Мәселе олардың жасаған емес. Мәселе мен не дәлелдеп бере аламын дейді. Оған Клейд өтініш мені мәжбүрлемеңдер. Мені осы істі өзім жасауға мәжбүрлемеңдер дейді. Ник болса осыған көріңіз. Біз келісіп алдық дейді. Сондай жүйе дейді. Клейдтің көңіл күйі түсіп қалады. Содан сот болып Дарбиді жай кінәлі деп есептей салады. Дарби және оның қорғаушысы бәрі мәс. Дарби қағазға қол қойып жатып тағдырдан қашып кете алмайсың деген сөзді тағы айтады. Сосын Джонас пен Ник далада кетіп бара жатады. Журналистер сұрақ қоя бастайды. Бір кезде қасына Дарби келеді, қолын береді. Жүйенің жұмыс істегені жақсы иә дейді. Сыртта айдалада оларды Клейд қарап қалады. Клейдтің осындай әділсіз жүйеге бір жола қатты көңілге түседі. Ник үйіне келеді, үйінде әйелі бар екен, аяғы ауыр. Ник болса баласымен сөйлескендей болып отырады. Арада 10 жыл өтеді. Осы 10 жылда Клейд не істеді деп ойлайсыңдар? Оны қазір көресіздер. Ник үйінде жүр, оның қызы 10 жасқа келіп қалған, үйінде тостер пісіріп тұрады. Қызының пісіргенін жеп жұмысына кетейін деп жатады. Әйел болса қызымыздың виолончель ойнағанына бармайсың ба дейді. Оған Ник менде жұмыс істейді, сосын деп қоя салады. Содан Ник Сара деген әріптесімен Рупидің өлім жазасын көруге барады. Бәрі қарап отырады. Ал Рупиге ақырын ұйықтатып тастайтын дәрі енгізеді шприц арқылы. Рупи болса соңғы сөзінде мен ештеңе жасаған жоқпын, ал сендер кінәсіз адамды өлтіресіңдер дейді. Сосын ақырындап ұйықтатып жатыр еді, бір кезде Рупи қатты қиналып жындана бастайды. Ник болса сараны алып кетіңдер дейді. Солай жай ғана емес, азаппен қиналып өледі. Сосын Ник далаға шығып жұрттан сұрастыра бастайды. Аппарат қалай жұмыс жасау шек дейді. Әлгілер ол аппарат тыныш қана ешбір зиянсыз ұйықтатады дейді. Сосын аппараттан жазу тауып алады. Тағдырдан қашып кете алмайсың деген екен. Ник болса бұл сөзді Дарби айту шек дейді. Кеттік оған дейді. Осы уақытта Дарби үйінде теледидар көріп отырады. Бір кезде оған біреу қоңырау шалады. Сосын саған полиция келе жатыр деп ескертеді. Сен үйден шықты, далада полиция көлігі тұрады. Сол көлікті ал да складтар жаққа қаш дейді. Дарби қашып жүріп соның бәрін жасап жатады. Шынымен де көлікке келеді. Көлікте мұрт тағып алған Клейд отыр. Өтірік ұйықтап жатыр. Дарби болса көліктегі қаруды алып оны тақап жүр алға дейді. Солай Клейд оны складтар жаққа әкеледі. Дарби оған шық дейді де оны өлтірмек болады. Әлгі Клейд оған менің отбасым бар, мен оларды көре алмаймын ғой дейді. Дарби оған маған түкіргенің бар дейді. Сосын телефон арқылы рахметін айтып жатады. Сонда Клейд оған білесің бе не үшін оларды көре алмаймын, сен оларды өлтірдің ғой дейді. Дарби қарумен атпақ еді, қаруынан керісінше қолына улы инелер қадалып Дарбиді қатырып тастайды. Қысқасы денесі қозғала алмай қалады. Клейд оған сен қозғала алмайсың, бірақ бәрін сезесің, сондықтан небір азап көресің иттің баласы дейді. Содан Клейд өзінің 10 жыл бойы сатып алған складтарының біреуінде Дарбиді байлап қойып оған қатты азап дайындауға кіріседі. Сосын адреналин береді де бүкіл дене мүшесін кезек-кезегімен кесе бастайды және оның бәрін камераға түсіреді. Артынан осы жерге полиция қызметкерлері жетіп келеді. Сосын Никке қоңырау шалып осы жайлы айтады. Мынандай сұмдықты көріп бәрінің аузы ашылған. Енді бұл складтың Клейдтікі екенін біліп алып бәрі осы Клейдті алып кетуге аттанады. Клейд үйінде жұмысын істеп отыр еді. Бір кезде полиция көліктерінің дыбысын естіп өзі арнайы дайындала бастайды. Полиция қызметкерлері бірақ кіріп Клейдті ұстап әкетеді. Жолда Клейд Никке қарап қалады. Артынан Ник және Данниган деген детектив жігіт екеуі Клейдтің үйін қарай бастайды. Ол жерде кезінде Ник пен Дарвидің түскен суреті тұр. Содан Клейд түрмеде отыр, Данниган қарап отырады. Сыртта Ник бәрі қарап отырады. Ал Никтің үйіне бағанағы кассета келеді. Бас кезінде Никтің қызы бұл оның концертіндегі бейне деп ойлайды. Бірден кассетаны қоспақ болады. Анасы болса сосын сосын деп қоя салады. Бірақ қызы өзі жалғыз көре бастайды. Сосын жылап жібереді. Ник Клейдтің қасына келіп менің сөзімді ешкім естімесін, бірақ сіз өте дұрыс жасадыңыз дейді. Сосын арнайы дыбысын қайтадан қостып енді сұрағын қоя бастайды. Дарбиді өлтірген сіз бе дейді. Клейд болса ол менің міндетім дейді. Олар менің отбасымды өлтірді және Рубер соған да лайықты дейді. Оларға сол керек дейді. Ник болса сіз ол жайлы ойлап па едіңіз дейді. Клейд иә әрдайым дейді. Ник ары қарай жақсы осымен бітті дейді. Сонда Клейд адвокат
мүмкін студия мен шайыңызды қоятын шығасыз, ал дәл қазір тоқтап отырыңыз дейді. Не болса, біз кеттік, біз біттік дейді. Сіздің жазылған дауысыңыз бар дейді. Оған Клейд шын ба? Ол дәлел емес. Ал қандай яки басқаша айтады? Нақты мен өлтірдім деп айттым ба? Не болса, біз сіз екеніңізді білеміз дейді. Оған Клейд мәселесіз білуді емес. Сіз дәлелдеп беріңізде. Бұл сіздің сөзіңіз емес пе дейді. Не оған біз Дарбидің денесін сіздің складыңызда таптық дейді. Оған Клейд ондай складтар менде өте көп. Әрдайым ол жақтан наша қорлар жүреді. Дарби есірткі қолдағанда емес пе? Сот ақпарат ұнап қалар дейді. Сонда Ник сізге не керек дейді. Клейд оған сендер келісуді жақсы жасайсыңдар ғой. Менімен де келісіп аласыңдар. Қиын болмас. Маған жақсы матрас керек дейді. Оған Ник күліп жібереді. Клейд әрі қарай. Бұл жердегі жататын орындар өте қатты, сондықтан да матраса келіңіздер. Сонда мен кінәмді мойындаймын дейді. Тіпті матрастың атын да айтады. Ник орнынан тұрып, қалай болса болады дейді де, жоқ, келіспеймін деп кетіп қалады. Сыртта тұрған әріптестер оған неге келіспедің? Бір өлімді мойындауға матрас жақсы емес пе дейді. Содан Никке отбасы қоңырау шалып, бағанағы кассетадағы бейнесін айтады. Оны Ник естіп қалып, әріптестеріне қарап, анау маған кассета беріп жіберіпті, оны қызым көріпті. Ол жерде Дарвиді қалай өлтіргені жайлы жазылған дейді. Бірақ түрі жасырулы. Бізге Клейдтің мойындағаны керек. Матраса келіңіздер дейді. Содан ақыры матраста келеді. Екінші күні Ник сотта Клейдке ақша беріп оны шығаруға қарсы екенін білдіреді. Сотта ғайыл Клейдке сізде айтарыңыз бар ма дейді. Клейд болса иә деп қалады. Сосын тұрып мен өзімді ақтап жатқан жоқпын, бірақ мыналар әлі де маған қарсы ешбір дәлел тапқан жоқ. Егер осылай жалғасса, мен оны өзіме деген құқымды бұзушылық деп есептеп, хақымды сұраймын дейді. Сонда әлгі әйел Никке қарап, сіздерде дәлелдер бар ма дейді. Ник болса біз одан мойындаушылық күтудеміз дейді. Сонда мына әйел Клейдке қарай бұрылып, оны ақтап жатады. Клейд шапалақ соғады. Міне, осыны айтып жүрмін ғой. Осы ауру біздің сот шешімінде. Мен сізге бір екі бап айтып едім, ал сіз мені босатпақшысыз. Қалай ол сонда? Мен екі адам өлтірдім. Сіздің басыңыз істей ме дейді. Без минуты я бы ушел отсюда домой. Как это? Вы не дружите с головой? Сіздер күнде осылай ақымақты жасап, небір психтарды босатып жүрсіздер дейді. Сосын қырылысып ақыры Клейдті алып кетеді. Артынан Ник Клейдке барып матрас алдың, ал енді мойында дейді. Клейд бәрін айтып береді. Сосын жарайды мен кеттім деп еді Клейд оған, мүмкін тағы да келісерміз. Мен сізге тағы да бір сыр айтамын, сосын маған жақсы бір стейк керек, паштет керек, соны алып келіңдер дейді. Сонымен қатар айпод алып келдірші дейді, жақсы музыка тыңдаймын дейді. Ник болса, сен маған бірінші бір ақпаратыңды берсейші дейді. Клейд оған, Билл Рейнольдстың өмірі қызық па дейді. Ол бағанағы Дарбидің қорғаушысы дейді. Ник болса, Биллдің үйіне қоңырау шалса, әйелі оның бірнеше күн жоқ екенін айтады. Содан Клейд камераға қарап, менің тапсырысымды тура сағат 1-де әкеліңдер. Тура сағат 1-де мен Биллдің қайда екенін айтамын дейді. Содан бұлар ақыры Клейдтің бұйрығын мойындап, тамағын әкеп береді, бірақ уақытпен сәл кешігеді. Сосын бүкілін әкеп берген соң, енді айт, Билл қайда дейді. Клейд Никке тікұшақтың градусымен айтып береді. Әлгілер кетіп қалады, Клейд болса тамағымен қасындағысымен бөліседі. Әлгілер ақыры градус бойынша келіп сол жерді ақтара бастайды. Солай Билді тауылады, бірақ кешікті. Түн шығып өліпті. Ал Клейд болса стейктің сүйегін алып білдіртпей қасындағысын өлтіріп тастайды. Бәрі жолап кетеді. Қызметкерлер жетіп келсе Клейд төсекте жатады ғой. Маған душ керек деп қояды. Бірден оны карцерге қамап қояды. Артынан Клейдке Ник келеді. Сосын неге әлгі жігітті өлтірдің дейді. Оған Клейд, мен емес оны өлтірген, сен өлтірдің. Мен саған уақытыңда деп айттым ғой дейді. Ник оған, осы өлімдер сенің жақыныңды қайтарылмайды дейді. Клейд үндемей қалады. Сосын Джонас пен Ник бұрынғы Клейдтің танысына барады. Ол жігіт болса Клейдтің керемет басы жұмыс істейтінін айтады. Ол бірнеше қадам алдын ойлайды. Ол не үшін карцерге отырды? Өйткені оған солай қолайлы. Егер де сендер оны ренжітсеңдер, сендерге қақпақ деп кетіп қалады. Сосын Ник пен Джонас екеуі сот бастығы әлгі әйелге барып Клейдті мүлдем шектеу керек деп жатады. Бір кезде мына әйелге қоңырау шалып, тұтқан көтергенде телефон жарылады. Әйел мерт болады. Мыналар шошып кетеді. Сосын Ник Клейдке барып, сен әлі қоймай жатсың ба дейді. Клейд оған, сендер әлі түсінбей жүрсіңдер дейді. Ник оған, кек алу арқылы бірдеңе шешілмейді дейді. Оған Клейд, сонда мені кек алып жүр деп ойлайсың ба? Осылай ма? Егер де мен кек алсам баяғыда жасар едім. Менде ниет болса баяғыда сенің отбасыңды жоқ қылар едім дейді. Ник болса, менің отбасыма тиіспе дейді. Бұл менің жұмысым деп қояды. Оған Клейд, жоқ, сен өзіңе ыңғайлы етіп жасайсың, ал ол жұмыс дұрыс емес дейді. Содан Клейд Никке қарап, мен саған әлі де мүмкіндік беремін. Сағат кешкі 6-ға дейін менен бүкіл жалан алып тастайсыңдар да, мені босатасыңдар. Әйтпесе мен бәрін өлтіре бастаймын дейді. Ник оған көнбейді. Бірақ бәрі шынымен де сағатқа қарап отырады. Қазір бірдеңе болады деп ойлайды. Бірақ ештеңе болмайды. Ник болса күліп тыңдаңдар. Ол ешқандай да асып тасар адам емес. Ол тек дайындаулы. Біз де дайындаламыз дейді. Қазір үйлеріңе барып демалыңдар дейді. Сосын Никтің әріптесі Сара, сосын басқалар да көлігіне отырғанда көліктері жарыла бастайды. Содан Сара да көз жұмады. Артынан көліктерді тексерсе, Никтің ғана көлігі таза болып шығады. Осыдан кейін Ник қаланың мэріне дейін барады. Эйприл Генри екен есімі. Ол әйел болса, мен білетін болсам бір ғана адам бәрін жасап жүр, ал сендер түк істей алмай жүрсіңдер ме дейді. Отбасын уайымдаған Ник әйелі мен қызын басқа жаққа жібереді. Сосын Ник Клейдті түрмеден далаға шығарып, оны ұра бастайды. Алты қызметкерді бірақ өлтірдің, сенің басың істей ме дейді. Егер де алдында мен сенімен келісіп, оларды соттағанда, олар бірге шығып кетер еді дейді. Сонда Клейд, сен ештеңе де жасамадың ғой, ал мен сенің бас көтеріп тік жүргеніңді қаладым дейді. Ник болса, мен басымды көтеремін, ал сен өлтіруді қоясың дейді. Сонда Клейд, жоқ, мен енді қызым, мен сендердің бүкіл шенеуніктеріңді орнына қоямын дейді. Бұл және біліп қой, Библия бойынша дейді. Я перебью всех ваших гребаных коррумпированных чиновников. И это по-библейски.
сосын артынан қайтыс болған қызметкерлердің жерлеуі болады. Содан көліктеріне мініп енді кетіп бара жатқанда кішкентай көлік пайда болып, Джонас жүріп бара жатқан көлікті арнайы магнит арқылы тоқтатып тастайды да көлікті жарып жібереді. Джонас та қайтыс болады. Ник артынан мэрдің қасында отыр, әбден қажыған Ник мені жұмыстан шығарыңыз дейді. Сонда мэр оған: "Жоқ, енді сіз округтік прокурор боласыз" деп оған ант айтқызады. Содан Ник қатты жұмысқа кіріседі, Клейттің жеке құжат қағаздарымен танысады. Соның ішінде сатып алған жерлері мен складтарды қарай бастайды. Қатты таңғалады. Сөйтсе бір жасырын жері дәл түрменің қасында екен. Солай Ник пен Данниган екеуі сол складқа кіреді. Ішінде неше түрлісі бар. Сосын бір терешке тұр екен, дәл сол терешке карцер жаққа барады. Бұл карцерге кірсе Клейт жоқ екен, ол дәл қазір бір ғимаратта киімін ауыстырып жүреді. Ник болса Клейттің затын қарап жатады. Қазір Клейттің қайда екенін біліп алады. Сосын Данниган екеуі сол жерге жетіп келеді. Налар жетіп келгенде Клейт қашып үлгереді. Енді Ник қарап жатса бір чемодан ішінде телефон. Егер қоңырау шалынса чемодан жарылады. Бұл чемодан дәл мэрдің жиналыс өткізетін бөлменің астында тұр екен. Клейт складына барып киімін ауыстырып қайтадан карцерге оралғанда әр жағында Ник тұрады. Ник болса тоннель арқылы түрмеге түсу керемет енді. Карцерге түсу де бір қулық екен дейді. Ник оған: "Сен бізбен біраз ойнадың" дейді. "Сен маған түсіндірдің бәрін." "Мен түсіндім" дейді. Оған Клейт: "Қалғандары түсінбейді, бірақ бүгін бәрін түсінеді" деп телефон көрсетеді. Ник болса: "Мен саған басқа жолды ұсынамын. Жасама бұны, қатты өкінесің" дейді. "Дұрыс шешім жасайшы" дейді. Клейт болса: "Не істейміз? Келісеміз бе" дейді. Оған Ник: "Мен қылмыскермен келіспеймін. Сенің арқаңда" дейді. Оған Клейт қуанып: "Жарайсың, менің еңбегім бар екен" дейді. Бірақ Клейт ісінен бас тартпайды. "Маған өкінішті" дейді. Оған Ник: "Маған да" деп шығып кетеді. Сосын Клейтке қарап: "Мен саған ескертіп едім. Енді сенде жарты минут қана өмірің қалды" дейді. Әр жағынан Данниган сыртын жауып тастайды. Ник қашады. Ал Клейт түсініп қойып төсектің астын қараса, бағанағы жарылғыш чемодан тұр екен. Клейт күле салады. Солай қызының сыйлығына қарап тұрылып жарылып кетеді. Содан кейін Никтің қызы Виолончель ойнап жатады. Ник пен әйелі оған шапалақ соғады. Солай кино аяқталады.